Бүгінгі екінші сағатымыздың қозғалып отырған тақырыбы «Шынықсаң, шымыр боласың». Студиямызға жайғасқан меймандарымызды таныстырып өтейік. Біздің жас спортшыларымыз Жәңгірхан Сатыбалдинов, Жәңгірхан Сатыбалдинов, Мейіржан Миратұлы, Аружан Қабденова, Әкежан Бағдат, Нұрислам Қуанышбекұлы және де осындай шәкірттердің жаттықтырушысы Ернұр Ерболұлы, қарабелу екінші дән иегері және де каратэ жаттықтырушы. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңілдеріңіз қалай, балалар? Өте тамаша. Жеңістеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Енді Ернұр мырза, ең алдымен өздеріңіздің мекемелеріңіз жайында айтып өтсеңіздер. Толығырақ тоқталып өтіңіз, біздің көрермендеріміз білсін сіздер туралы. Қайырлы таң қазақ елі. Біздің мекемеміз бүкіл қазақстандық Кёкушинкай каратэ ұйымы. Басшымыз Ақтау қаласында. Президентіміз былайша айтқан кезде Найзабеков Тажимұрат Толыбаевич, қара пойыз, жетінші дән иегері. Ал Семей қаласындағы жетекшіміз Жакаева Гүлнар Советовна. Семей қаласындағы директорымыз қара белбеу, үшінші дән иегері. Біз сол кісінің шәкірттеріміз, сол орталықта жұмыс істейтін бапкерлеріміз былайша айтқан кезде. Бүгінгі студияға келген балалар осы жақында өткен Қостанай облысының чемпионатының қатысушылары. Ой, тамаша, құттықтаймыз шын жүректен. Біздің балалар ол Қостанай облысының чемпионаты осы сәуір айында өткен болатын. Сәуір айында 10 облыстан өте мықты-мықты дайындалған керемет мықты спортшылар келді деп айтуға болады. Бірақ біздің шығыс командамызда өте осал болған жоқ. Бізде белгілі бір арнайы састап жібердік. Соның қатысушылары, міне жүлдегерлері, сол сайыстың чемпионы болған Сатыбалдинов Жәңгірхан, өздеріңізге айбаған айтып өткендей, Миратұлы Мейіржан күміс жүлдегер, Бағдат Әкежан күміс жүлдегер, және де Аружан мен Нұрислам қола жүлдегерлер. Барлығы жүлдемен қайтты дейсіз ғой? Барлығы жүлдемен қайтты деп айтуға болады. 15 бала апардық, 20-ға жуық бала апардық, соның 12-сі нәтиже көрсетіп жатыр. Жақсы көрсетіп жатыр. Бұл мысалы жаттығуға келген кездерінде қанша уақыттың жемісі бұл? Бұл қанша уақыттан бері қатысады? Сколько лет занимаетесь каратэ? 6 лет. Осы арнайы, осы чемпионатқа біз 2,5 ай үздіксіз дайындық жасадық. Сол дайындықтың нәтижесінде осындай көрсеткішке қол жеткізіп отыр балалар. Менің ойымша бұл өте таптырмаш және де өте жақсы нәтиже деп білеміз. Жалпы ұлдар, бұған осы бір спорт түріне келгендеріңізге кім себепкер болды? Не себепті осы каратэні таңдадыңыздар? Өз ойларыңызды айтып өтіңіздер. Ержан, сен бастай. Мені 2019 жылы қыркүйек айында апайым алып келген болатын бірінші рет. Өзіңе ұнайды? Өзіме ұнайды. Ең бірінші рет келгенде апайыма бірден айттым, осы каратэ спортына қатысамын. Осы Қостанай қаласында өткен жарыстан қандай әсер алып қайттың? Өте жақсы әсер алып қайттым. Екінші орын алғаннан өте қуанып отырмын. Жарыс өте жақсы өтті. Енді алдыға деген жаңадан көзқарас ашылды ма? Келесі жарыстарға жеңем, бірінші орын алам деген? Келесі жарыстарда көп деген дайындық өтеді, соған талпынып бірінші орын алуға тырысамын. Бізде Нұрислам осы бір жарыста ең кішкентай қатысушысы болған көрінеді. Әкежан. Әкежан, сол жарыста жеңімпаз болыпсыз. Жалпы осы спорт түрі өзіңізге ұнайды ма? Нешінші сынып оқисыз? Мен папам жүрген, мен каратэге. Каратэге папаңыз әкелді. Нешедесіз сіз? Жетіде. Жетіде. Қазір нешінші сынып оқимыз? Онша. Даярлық тобы, е? Жалпы, Әкежан, осы спорт ұнайды ма? Әлі өскенде кім болғың келеді? Сынсай. Сынсай болғың келеді, е? Ал тағы қандай спорт түрлерін жақсы көресің? Футбол ойнайсың ба? Футболда. Футболды мен ойнаймын. Тек каратэ, е? Иә. Ал Аружан, енді қыз баласы болғаннан кейін менің ойымша, енді біз барлығымыз айтамыз ғой, қыз баласы болғанда биге болып барып жатқаны, не болмаса үстел теннисі, волейбол болсын. Каратэға сізді кім алып келді? Анам. Анаңыз алып келді, иә? Өзіңізге ұнайды ма бұл спорт түрі? Несімен ұнайды? Өзімді жасет етуге. Қазір нешінші сынып оқимыз? Төртінші. Төртінші. Қандай пәндерді жақсы көресіз? Балаларға тиіспейсің ба? Жоқ.
Жалпы, Ернур Мырза, қазіргі таңда енді жаттықтырушысыз ғой. Жаттықтырушы болған қандай екен? Бұрын енді осы балалар секілді өзіңіз де қатысушы болдыңыз. Иә. Мен айта кетейін, ең алғаш каратеге келген кезде 7 жаста болатын. Ең алғаш спорт залға кірген кезде өз тренерім бар. Бұл кезде кім тренер екенін де білмейміз деген сияқты. Спорт залға кіргенімізде оқушылармен танысу басталды, жаңадан келген балалармен. Сол кезде алғаш тренермен танысқан болатынмын. Ол кісі енді сол кісіге қарап, бірден білмеймін өзім неге екенін, бірден осы спорт ұнады. Үйге келіп, әке-шешеме, мен де осы спорт қатысатын болдым, ешқайда бармаймын, тек қана карате. Енді бұл өсе келе балаларды да қарапойысқа баратын уақытта келді. Қарапойысқа тапсырғаннан кейін ары қарай мамандық таңдау керек болды. Мамандық таңдағаныңыз мен негізі өзім бала кезінде өскенде өз тренерім сияқты тренер болуды армандаған болатын. Баламен жұмыс істеген өте ұнайды. Сондықтан мен себепкерім, былайша тренерім деп айтуға болады. Ол кісіден көп білім алдық, көп нәрсеге үйрендік. Сол кісінің арқасында осындай дәрежелерге жетіп отырмыз. Ол кісіге енді былайша айтқанда алғысымыз шексіз. Қазіргі таңда ол кісі қара белбеу 3-ші дан иегері. Өте 300-400-ге жуық бала тәрбиелейді, шәкірт тәрбиелейді әртүрлі залдарда. Сол кісілердің арқасында бірталай дәрежеге осындай оқушыларымыз нәтижеге жетіп отыр, чемпиондар шығып жатыр. Қазір міне бұйырса 14-15 мамыр осы айда өтетін региональный турнир болады Семей қаласында, Тарлан спорт кешенінде. Оған Қазақстанның 10-ға жуық облысынан қатысушылар келе жатыр, дайындалып жатыр. Бізде ол жарысқа өте қызу дайындықтамыз. 14-ті күні бірінші оқушыларымыз экзамен тапсырады пойызға. Жылына 2 рет болатын бізде аттестация пойызға. 15-ті күні, келесі күні жарыс болады. Соған балаларымыз қызу дайындықта. Қалжалпы, осы жарыстан алтын медальге, алтын жүлдеге ие болған Жәңгірхан ғой, деймін бе? Жәңгірхан. Жәңгірхан, тамаша. Жәңгірхан, қай қала, қай облыстың қатысушылары мықты болды өзіңе қарсыластарының ішінде? Сколько поединков провел? Какие сильные? 4 боя я провел на татами, 3 боя я выиграл. Последний бой был у меня более тяжелый, но я смог, забрал свое. Ернар Мырза, жалпы жаттықтырушы болғаннан кейін шәкірттеріңіз орын алған кезінде бір ерекше толқыныс болған шығар. Сол Қостанай жеріндегі жарысқа тоқталсақ. Қалай болды, әсер қандай болды? Өте 1000-ға жуық қатысушы болды деп айтуға болады. Қазақстанның 10 облысынан. Біз осы жарысқа өте бағана айтып өткендей 2,5 ай қызу дайындық болды. Бізге өте жақсы көрсеткіш көрсету керек болды. Біз осы жарыста балалардың көрсеткіші мен өз көңілімнен шықты. Ең жарыстың ең кішкентай қатысушысы Бағдат Әкежан болатын. Ол да 3 кездесу өткізді қарсыластармен. Үшеуі де басым айқындылықпен жеңіске жетті. Үшеуінде отырып. Бірақ жарыстың ең жас қатысушысы осы оқушы болатын. Дайындық өте жоғары деңгейде болды. Ең басында балаларымыз ақында бұл нәтиже көрсете бастаған кезде, әрине бапкер ретінде толқыныс өте күшті бір басқа бір сезімде боласын. Енді әр тренердің қуанышы әрқандай ғой. Өз балаларым өз көңілімен шықты деп айтуға болады. Енді Нұрислам, сен өзің туралы айтып өтсең, Қостанайдағы жарыс қалай өтті? Қостанайдағы жарыста мен 2 бой өткізгем. Ең соңғы бойда жеңіп қалдым. 3-ші бойда. 2-ші орын алдың ба? Үшінші орын алған кезде ішіңде қандай бір қуанышты сезім болды ма? Иә. Осы спорт түрі ұнайды. Болашақта қандай осы спортта қалғың келе ма, жоқ әлде басқа спорт түрін көргің келеді ма? Каратэ спортында қалғым келіп жүр. Қазір нешінші сынып оқисың? Бірінші. Бірінші сынып. Қай пәнді ұнайды өзіңе? Математика. Математиканы жақсы көресің. Мектепте нешінші атамансың?
Атаман деген бар ма сынтта? Төбелесесіңдер ма олдар мен? Татусыңдар ма? Барлықтарың досыңдар, барлықтарың досыңдар, иә? Расымен де, бала тілі бал қашанда болса, балалармен сұхбаттасқан кезіңізде, расымен де олардың әр былдырлап айтқан дүниелерін тыңдаған бізге қашанда жағымды. Біз көбіне осы балалармен жұмыс жасағанда Азамат екеуміз бірге жүреміз, иә? Жалпы енді Ернұр мырза, алдағы уақытта жаңа айтып қалдыңыз, ол мамыр айында өзімізде осы қаламызда жарыс өткелі жатыр деп. Осыған тоқтала өтсек, мысалға қандай облыстар келеді және өздеріңіз нақты мына командалар мықты дайындалып келуі мүмкін деген бір қарсылас команда дайындалып отырсыздар ма? Иә, әрине, 15 мамыр күні өтеді өтетін жарысқа елімізден 10-ға жуық облыстан келеді командалар. Өте мықты командалар енді қызу дайындыққа дайындалып жатқанымызға Петропавл қаласының балалары өте мықты, Ақмола, барынша, былайша бәрі мықты, бірақ біз өте қызу дайындықтамыз, сол жарысты өте жоғары деңгейде өткізейік деп отырмыз. Бағана айтып өткендей, 700-ге жуық қатысушы болады. Сол күні жаңалықтардан өздеріңіз келіп көре жатасыздар. Жалпы қазіргі таңда енді каратэге кез келген дүниеге іріктеу болады. Мысалы сіздерде іріктеу жиналып басталып жатыр ма? Іріктеу дейсіз бе? Балаларды, яғни өздеріңіздің топтарыңызға, секцияларға жинақтау басталды ма? Иә, біздің секциямызға каратэ үйірмесіне набор ай сайын жүргізіледі, набор тоқтатылмайды. Бізде өзіміздің мекемемізде 20-дан астам бапкеріміз бар, 20-ға жуық инструкторлар дейді ғой, 20-ға жуық тренерлер бар. Әр тренердің әр залында ай сайын набор жүргізіледі. Каратэге қызығушылығы артқан балалар ай сайын жазылуға болады. Неше жастан бастап қатысады? Балалар 6 жастан қабылданады. Әр залдың балалар 6 жастан бастап қабылданады, возраст былайша айтқанда не ограничен. Үлкен жастағы азаматтарды келіп қатысуға болады. 6 жастан міне өзіміз бағана айтып өткенде 7 жастан бастадық, әлі мысалы келе жатырмыз. Енді болашақтағы арманымыз бір мекеменің мүдірі болып, спорттан өз орнымызды табу. Иә, расымен де кез келген жаттықтырушының, бапкердің өзінің бір жетістігі, шәкірттері орын алып, жүлдегер атанып жатқан кезінде және де сол жаттықтырушының да өзінің артынан із қалдыратын осындай белгілі бір статусқа ие болған кезі ғой. Енді тағы да бір осы бір жеңімпаздармен тағы да екінші осы хабарымыздың тағы да екінші бөлімінде міндетті түрде сұхбаттасатын боламыз. Енді жігіттер, өздеріңіздің таңғы тілектеріңіз болса, мархабат. Өздеріңіздің достарыңызға сәлем жолдасаңыздар да болады. Тіпті экран ар жағында отырған үйдегі ата-аналарыңызға сәлем жолдасаңыздар болады. Қалай кезек-кезек айтайық, иә? Сізден бастайық. Тілегіңді айта ғой. Аружан. Құрбыларымызға сәлем жолдаймыз ба? Кімге жолдаймыз? Ата-анамызға. Айта ғой. Спортпен шұғылданыңыздар деп шақырамыз ба? Жарайды, ата-аналарыңызға сәлем деп қойшы, қолыңды көтер. Тамаша. Нұрислам. Сәлем, мамам мен әкем. Өзің достарыңа сәлем жолдамайсың ба? Сәлем, достарым. Тамаша. Әкежан. Кімге сәлем жолдаймыз? Папа. Папа. Папа мен мамаға. Тамаша. Достарыңа айтпайсың ба? Сыныптағы достарға жолдаймыз ба? Менде дос жоқ. Дос жоқ па? Неге? Надо бәлма тисе керек, потом таяқ жейді. Сен таяқ жейді, иә? Потом мұғалім маған ұрсады. Ой, тамаша. Кімде тисе жасаған? Қайтан таяқ жеп қалам өздері? Иә. Ой, тамаша. Өзіңді қорғау үшін каратэні таңдадың ғой, иә сонда? Иә. Тамаша, әкежан. Мейіржан Жәңгірхан. Болашағыңыз зор болсын. Мен өзімнің отбасыма, ата-аналарыма және де достарыма сәлем жолдағым келеді. Және де бүгінгі күндері өте жақсы өтсін деген тілектеспін. Жәңгірхан. Привет, апа, ата, спасибо. Жарайды, біз түсінеміз, спортшыларымыздың көбі сөзге жоқ, оларды бір және де бүгін бірінші эфир, одан кейін енді алдағы уақытта тағы да келесіздер деген ойдамыз. Бұл біздің бастамамыз ғана болсын. Ал Ернұр мырза, өзіңіздің таңғы тілегіңіз болса. Барша жұртымызға аманшылық тілеймін. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін.
бүгінгі осылай осындай таңғы эфирге шақырып отырған сіздерге күмін алғыс. Әлі де келеді деген ойдамыз, келеміз деген ойдамыз. Жеңісті спортпен шұғылдаңыздар, спорт денсаулық кепілі дейді. Баршаларыңызға сәттілік. Жалпы Ернұрымызға өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Бірнеше жылдық уақытыңызды бөліп, осындай балаларды, осындай чемпиондарды дайындап, осындай бапкер ретінде таныла беруіңізге тілектеспіз. Тек қана табыс тілейміз өздеріңізге. Және де айта кеткіміз келеді, осы жақында өткелі отырған 15-16 мамыр өтетін жарыста сәттілік тілегіміз келеді. Ол кезде де жүлдегер атанып тағы да сұхбаттасуға шақырамыз деген ойдамыз. Бұйыртса, тағы да студиямызға жайғасқан меймандарымызды таныстырып өтсем. Осы шынықсаң шымыр боласың тақырыбында Айыр Мейірманова, Азамат Саматұлы, Сұңқар Серікқали, Нұрасыл Нұрланұлы, Малика Берікқали және де жаттықтырушылары каратэден қара белбеу бірінші дән иегері Камила Тілеубековна. Қош келдіңіздер. Здравствуйте, добрый день. Көңіліңіз қалай? Жақсы, жақсы. Рахмет. Тамаша. Енді осы Қостанайдан, Қостанай қаласынан осы жарыстан жүлдемен оралыпсыздар. Шын жүректен құттықтаймыз. Кім нешінші орын алды? Тоқтала кетсек. Мен екінші орын алдым. Екінші орын иегері? Мен үшінші орын алдым. Бізде Малика екінші орын алған екен, және де қалған қатысушылардың барлығы үшінші орын алған. Мен де сіздерді шын жүректен құттықтағымыз келеді. Енді ең алдымен осы бір каратэ спорты жайында ең алдымен жаттықтырушыларыңыздан бастасақ. Камила, өзіңіз қалай келдіңіз бұл спортқа, және де қанша уақыттан бері осы спортпен айналысып келе жатырсыз? Этим видом спорта я уже занимаюсь на протяжении 12 лет. Самую первую тренировку я пришла 8 лет. Конечно же, я тогда училась во втором классе. В мой кабинет зашла мой будущий тренер с визиткой. У меня сразу же загорелись глаза. Сразу же с первой тренировки я начала, поняла, что это мое. И вот уже 12 лет, как я занимаюсь каратэ. И сейчас я уже являюсь инструктором в городе Семей. Жалпы, жаттықтырушы болған қандай екен? Жаттықтырушы болғанға қалай келдіңіз? Тренером я уже являюсь на протяжении 4 лет. Свою, так скажем, деятельность я начала с садика. Первые садики, дети. С ними начинаешь находить общий язык и так далее. А потом уже вот 2 года, как я тренирую в 21-й школе. А қазір қанша оқушы сізде қатысады? На данный момент в 21-й школе у меня занимается около 50 учеников, которые вот являются уже призерами городских соревнований, а также областных. Енді сізден сұрағымыз келіп отыр. Осы балалардың әрқайсына тоқтала кетсеңіз, жетістіктері туралы және мінездері туралы, жарысқа, осы каратэге деген қызығушылықтары қандай, қысқаша айта кетсеңіз? Да, конечно. Тут получается 4 ученика, занимаются также у моего тренера Жакаева Гульнар Советовне, черный пояс, 3-й дан, также я у нее занимаюсь. Все это, конечно, благодаря ей, благодаря ее труду, она в нас верила, и поэтому все получилось. Берикали Малика, она хорошо себя показала, она является претендентом уже на черный пояс. Дальше Мирманова Яру, тоже уже боевая девочка у нас, отличница. Хорошо тоже дерется. А также вот у нас белые и оранжевые пояса. Они новенькие, но несмотря на это, они хорошо себя показали в бою. И Нурлан Нарасыл является моим учеником, также одним из старших учеников. Хорошо себя показывает, участвует на соревнованиях. Я очень довольна ими. Маша, енді өздерінен сұрап білсек, Малика, жарыс қалай өтті? Сол туралы айта кетсең. Өзіңе ұнады ма? Жарыс маған ұнады. Анда өте көп адамдар болды. Және де анда мен ойладым, үшінші орын алдым деп, бірақ екінші орын алдым. Финалда мен жүлін қалдым. Бірінші орынға кел жатып, сосын екінші орын алдым. Мыңға жуық спортшы қатысыпты. Қобалжу болды ма? Иә, болды. Іштегі қорқынышты қалай жеңдіңіз? Мысалға енді қыз баласы болғаннан кейін бұл спорт түрі менің ойымша енді өзім қатысып көрмегеннен кейін маған бұл қиын спорт түрі болып көрінеді. Сіздерге қиындық тудырған жоқ па? Мысалға бұл спортқа кім келуіңізге себепкер болды? Анам, және де мен телевизордан каратэні көргем, сосын өзім каратэге қатысқым келді, және де анамнан көп сұрадым, және де 6 жасымда. Анам мені каратэге апарды. Неше жыл болды сонда сен барып жүрген? 6 жыл.
6 жыл болды, иә. Тамаша. Қазір қарап отырса, осы спортшыларымыздың ішінде Нұрасыл үлкен топтағы қатысушы екен. Нұрасыл, өзіңізге қанша жыл болды қатысып жүргеніңізге, және де сол Қостанайдағы жарыстың әсерімен бөлісіп өтсеңіз? Мен каратэға қатысқалға 1.5 жылдай болып қалды. Және де Қостанай қаласында мен көптеген опыт алдым. Осы өзім қателіктерімді түзей алдым. Ал қандай қателіктер кетті деп өзіңіз есептейсіз? Менің ойымша басым дұрыс ұстамадым, көп қорған алмадым. Енді бірінші орын алу үшін не жетіспеді сізге? Опыт. Иә, 1.5 жылдың ішінде менің ойымша 3-ші орын алу иегері, және де мыңдаған спортшының ішінде бұл менің ойымша үлкен жетістік. Алдағы уақытта сіздер бұдан да талай белестерді бағындырасыздар деген ойдамыз. Жігіттер, Азамат, сіздер қашан келдіңіздер бұл спорт түріне? Мен осы спортқа келгеніме 3 ай болды. 3 ай болды, иә? 3 айдың ішінде 3-ші орын. Өте жақсы. Ал Қостанайға барған кезде қандай көптеген спортшыларды көрдіңіздер? Сол кезде бір іште қорқыныш болған жоқ па? Қорқыныш болды ма? Маған өте қатты қорқыныш болды. Мен что, орын алмайын деп ойладым. Ал 3-ші орынның иегері деп мойныңызға медаль таққан кезде қандай әсерде болдыңыз? Мен өте күшті әсерде болдым. Сен спортқа кім алып келді? Мені спортқа кем алып келді. Кім баласын неде? Неде, мен атамнан. Атаныз баласын, е? Атам қуанды ма сен осы медальді алғанда? Иә. Кез келген спортшы өзінің бір жетістігін белгілі бір өзінің отбасына арнап жатады. Нұрасыл, өзіңіздің жеңісіңізді кімге арнаңыз? Анама. Анаңызға, иә? Мысалға енді кет бара жатқан кезде үйде кез келген ана тақымын қысып отыратындығы жасырын емес. Осы бір сіздерді Қостанайға жарысқа апарып шығарып салу сәтіне келейікші. Анаңыз қандай өзіңізге ақпатасын берді, сол бір әсермен бөліссеңіз? Көп қобалжыды. Және де маған өзінің немене ақпатасын берді. Жеңіспен орасын деген ойда болды. Сұңқар, сен айта ғой, спортқа қашан келдің? Мен спортқа 7 жаста келгем. Қанша уақыт болды қайдыңыз жүргенімізге? 2 жыл. 2 жыл, иә? Ал бұл спортқа келуіңізге кім себепкер болды? Менің апайым каратэге апарды. Қазір нешінші сынып оқимыз? Қазір 3-ші сынып оқимыз. 3-ші сынып оқимыз. Болашақта кім болғың келеді? Болашақта? Армандадық па? Кім боламыз өскенде деп? Әлі ойланған жоқпыз, иә? Ал қандай сабақты жақсы көресіз? Математика. Математиканы, иә? Мысалға, бұдан бөлек тағы қандай спорт түрімен айналысасыз? Өзіңіз, мысалға, футбол ойнайсыз ба? Жоқ әлде тағы да басқа бокс деп айтып жатырсыз? Тек қана каратэ ма? Иә. Тек қана каратэ. Айару, өзіңізге тоқталсақ, бұл спорт түріне келуіңізге кім себепкер болды? Қанша уақыттан бері айналысып жатырсыз? Я занимаюсь каратэ уже 5 лет. Мне нравится этот спорт. Я учусь в 4 классе, и я хочу стать тренером по карте. И дойти до черного пояса. Осы Қостанайдағы жарыс көңіліңізден шықты ма? Қобалжу болды ма? Қорқыныш болды ма іште? Да. Камила, енді жаңа бағана хабарымыздың басында Ернұр Мырза өзі қысқа нұсқа өздеріңіздің мекемелеріңіз жайында ақпараттар беріп өтті. Енді өзіңіз толықтырып өздеріңіздің мекемелеріңіз жайында тағы да ақпарат беріп өтсеңіз. Мы занимаемся всеказахстанской организацией Кёкушинкай каратэ, который президентом которого является Найзабеков Таджимурат Толбаевич. Имеет он черный пояс, 7-й дан. А также директор филиала Восточно-Казахстанской области Жикаева Гульнар Советовна, черный пояс, 3-й дан. Именно благодаря ей сейчас мы находимся здесь и имеем все, что сейчас имеем. Вот как мы получили статус области, также изменился наш директор. С этого года у нас теперь директор Жикаева Гульнар Советовна. Осы жаңадан өздеріңіздің директорларыңызға ауысқаннан кейін қандай өзгерістер бар? Многие изменения произошли, новые новшества. Появилась мотивация дальше работать, развивать этот вид спорта. Также охота принимать все усилия, чтобы у детей как бы была мотивация идти вперед. Именно поэтому. Ал енді алдағы уақытта, осы 15-16 мамырда жаңа Ернұр Мырза өзі ақпараттар беріп өтті. Осы қаламызда жарыс өткелі жатыр. Дайындық қалай жүріп жатыр?
Готовимся мы уже упорно, осталось уже немного, 2 недели. 15 мая у нас будет региональный турнир открытый, в котором будет участвовать около 10 городов из нашей страны, приедут к нам. Мы покажем свое гостеприимство, конечно же, свою сплоченность и покажем нашу родину и Восток. Енді келгендеріңізге көптен көп рахмет. Алдағы уақыттағы жарыстан жүлдегер ата-анастар деген ойдамыз. Енді өздеріңіздің таңғы тілектеріңізді достарыңызға немесе үйдегі ата-аналарыңызға сәлем жолдаймыз десек, мархабат. Нұрсұл, өзіңізден бастайық. Мен сәлемімді достарыма, ата-аналарыма және де осы мен дайындаған сенсей сенпайларыма сәлем жолдаймын және рахметімді білдіремін. Сұңғар. Мен ана апама сәлем беремін және сенсейларыма сәлем беремін. Азамат. Мен ата-анама сенсейге, сенпайларға рахметімді білдіремін. Достарыма. Айару. Я хочу передать привет родителям, семье, сестрам, бабушке, дяде, своим одноклассникам, учительнице, сэмпаю, сэнсэю. Хочу сказать спасибо, что везут нас сюда, в другие города, на другие соревнования. Малика? Мен өзімнің ата-аналарыма, ата-апама, жейдем. Мұғалімдеріме, сенсейімге, сосын өзімнің достарыма, сыныптасымдарыма сәлем берем. Камила, өзіңіздің таңғы тілегіңіз болса, мархабат. Хотелось бы поблагодарить ваш телеканал, что позвали нас. Это для нас очень большой опыт. Надеемся, что мы с вами еще увидимся. 14-15 мая, конечно же, ждем вас на нашем чемпионате, нашем турнире. Всем хочу пожелать добра, всем хорошего дня и спасибо большое еще раз. Сіздерге де көптен көп рахмет. Алдағы уақытта осы қалада өткелі жатқан жарыста тағы да жеңімпаз болып бізбен бірге тағы студиямызда сол жарыстың қызығы мен шыжығын бірге бөлсеміз деген ойдамыз.